Жақсылықтың жаршысына айналған республикалық қайырымдылық керуені байқау басталды. Жыл сайын өткізілетін дәстүрлі шара биыл 6-шы мәрте ұйымдастырылып отыр. Игісті үлгі еткен байқау 90 айына дейін жалғасады. Оған кімдер қатысады, талап қандай, алдағы сюжетте. Қайырымдылық байқауы егіз жасап жүрген белсенді жандарды анықтауға бағытталған игілік пен мейірімділікке негізделген шара адамгершілік құндылықтарды нығайтуды көздейді. Қайырымдылық керуені жыл сайын еліміздің дамуына қомақты үлес қосқан қамқор жандар мен меценаттарды анықтайды. Задача конкурса. Байқау міндеттеріне тоқталсақ, бұл жоба елімізде қайырымдылықтың дамуын ынталандыру, қоғамдық санада қазіргі заманғы қайырымдылықтың идеясын қалыптастыру, өскелең ұрпақты адамның ең ізгі мінез-құлқын бейнелейтін нормалар мен қағидаттарына тәрбиелеу. Байқауға әлеуметтік қоғамдық мәселелерді шешуге үлестерін қосып жүрген, сондай-ақ өзгелерді өздерінің игі ісі мен жақсылыққа ынталандыратын жеке және заңды тұлғалар қатыса алады. Дегенмен шарт бойынша байқауға жіберілмейтін де тұлғалар бар. В конкурсе не могут участвовать субъекты среднего и крупного предпринимательства. Конкурсқа орта және ірі кәсіпкерлік субъектілері, сондай-ақ жеке және заңды тұлғалар қатыса алмайды. Мемлекеттік қолдауға байланысты қайырымдылық ұйымның да байқауға жолдама алуға мүмкіндігі жоқ. Яғни, егер олар өз қызметін жүзеге асыру мақсатында мемлекеттік гранттар немесе бюджет қаражатын алған жағдайда. Байқау лауреаттары 5 номинация бойынша іріктеледі. Мәселен, асар номинациясы халықтық салт-дәстүрді сақтауға бағытталған қайырымдылық жолында жүрген белсенді жандарға табысталады. Бағыты түрлі тағы 4 номинация бойынша үздіктер анықталмақ. Туған жер номинациясы білім беру, экология және абаттандыру, мәдени нысандарды қалпына желтіру және тағы басқалар салаларда туған өлкесіне қайырымдылық көрсеткен лауреатқа табысталады. Батыл жүрек номинациясы ерлік пен қайсарлық танытқан адамдарға беріледі. Бұл номинациясы шеңберінде шұғыл қызмет, қызметкерлерінің арасында ең үздіктерге қосымша жеңімпаз атағы берілуі мүмкін. Мейірім жылында номинациясы белгілі бір уақыт аралығында тұрақты түрде өтеусіз көмек көрсеткен жандарға беріледі. Қайырымдылық тарихы номинациясы қайырымдылық, әлеуметтік мәселелерді үздік жариялағаны үшін журналистке немесе шығармашылық ұжымға беріледі. Өтінімдер Павлодар қаласы Торайғыров 95/1 мекенжайында 15 желтоқсанға дейін қабылданады. Байқау туралы толық ақпаратты www.businesswoman.kz сайтынан табуға болады. Ақмаржан Қалымбек, Евгений Олейник, Ертіс ақпарат.